Армыстар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияда қонақта әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры облыстық филиалының бөлім басшысы Алмагүл Жалғасбайқызы Сержанова келіп отыр. Сәлеметсіздер. Студия қонағымен бірге үкіметтің қаулысына байланысты елімізде бірқатар жарналар өзгерді. Соның ішінде осы әлеуметтік сақтандыруға да байланысты біраз өзгерістер болды. Сол жөнінде осы саланың маманы әңгімелеп берсін. Өзіңіз таныстыра кетсеңіз, ол қандай жарна, кімдерге байланысты? Бұл енді мына төтенше жағдайдың кезінде үкіметтің қаулысымен шыққан 224-ші қаулы, ол салық салу мәселелері бойынша экономикалық тұрақтандыру жөніндегі деген қаулы. Ол қаулыда мына шағын және орта бизнес кәсіпкерлерді, орта бизнесте кәсіпкерлерді қолдау бағытында құрылған қаулы. Онда жағдай кәсіпкерлердің жұмыс берушілерінің еңбекақыларынан салықтар алынбайды және өтемақылар алынбайды. Соның ішінде осы міндетті медициналық сақтандырудың да жарнасы алынбайды. Бұл уақытша, 1 қазанға дейінгі уақытта. Енді қазіргі кезде осы мына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде жағдай жеңілдік кезеңі болды ғой, 1 шілдеге дейін. Ол кезде бұл білінген жоқ. 1 шілдеден бастап, енді қазір бүгін 8 шілде ма, басқа санаттағылар бұл жеңілдік кезеңі аяқталды. Олар өздерінің уже мәртебелерін анықтап, мәртебесі жоқтар өздерінің мәртебелерін анықтап атыр. Бірақ та шағын және орта бизнес қызметкерлері, олар 1 қазанға дейін әлі жеңілдік кезеңінде болады. Олар жарна төлемейді, бірақ та міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіндегі медициналық көмекті толығымен алуға құқылы. Ол жарна көлемі қандай сонда? Біраз көмек бола ма? Жарна көлемі болғанда енді ол әркімнің есі жұмыс беруші өзінің жұмысшысына жалақысының 2% төлейді де. Сосын осы 20 жылдың 1 қаңтарынан бастап әр жұмысшы өзінің жалақысының 1% төлеп отырады ол. Енді әрине ол әр жұмысшы үшін ол да біраз көмек. Оның үстіне ол оны төлемейді 1 қазанға дейін. Бірақтан медициналық көмекті тегін ала алады. Түсінікті. Ал енді бұл ел бойынша 800 мың адам екен. Бұл біздің өңірде қалай? Біздің өңірде 8 мыңға жуық кәсіпорын бар, солардың қызметкерлері. Бұл қандай сана? Негізінен мысалы 29 саланы көрсеткен ғой. 29 санат, иә. Бұл 29 санат болғанда, бұның ішінде мысалы жағдай нелер кіреді? Шаштараз қызметкерлері, сән салондары, туристік агенттіктер, нотариустар, адвокаттар, мысалы жеке медициналық ұйымдар бар ғой, ТО деп жатады, солар кіреді, стоматологиялық кабинеттер кіреді. Оның бәрін бұл жағдай кәсіпкерлер 224-ші қаулыдан қарап алуына болады, сонда қосымшасы бар, берілген. Түсінікті. Жан, өзіңіз айтып қалдыңыз, тегін қызмет, медицина қызметін алуға болады деп. Бұл жерде нақтылай кетсеңіз, қандай бөлімдер кіреді тегіннің ішіне? Тегіннің ішінде біздерде негізінде қаулымен бекітілген 420-ші, 421-ші қаулылар бар. Сол қаулыларда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті бар. Және де тегін кепілдендірген медициналық көмек пакеті бар. Сол екі пакетті де ала алады адам. Сақтандырылған адам. Егер де мәртебесі болмаған адам, ол тек қана жағдай кепілдендірілген медициналық көмекті ғана ала алады да, ол міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетін ала алмайды. Сондықтан да әлмен қарта оған ақша төлеуге тура келеді. Сондықтан да біздердің жаңағы бүткіл тұрғындардан сұрайтынымыз өзінің мәртебесін анықтап алу керек. Енді мынау карантин кезіне де байланысты беріп тұр ғой енді бұл санатты. Бұны жаңағы өзіне қарсы құжаттандыру мәселелері қалай жүргізіледі? Бұны құжаттандырғанда мысалы жағдай шағын орта бизнес өкілі енді кәсіпкер өзінің жұмыс берушілеріне ақы төлемейді ғой. Бір жағынан бұл кәсіпкерге жеңілдік. Ол өзінде ақысын төлемейді. Жұмыс қарамағанда адамдарына да олар мына мемлекеттік кіріс комитетіндегі комитетінің сайтында msb.fms.kz деген сілтемеге кіру арқылы өздерінің бейінімен цифрлық қолтаңбалары арқылы кіреді де, сол жерде өзінің бүткіл жұмысшыларының тізімі тұрады, сол тізімін жеке нөмірлері бойынша бүткіл тізімді жаңғыртып отырады. Егер де мысалы бұл қаулы енді сәуір айында шықты ғой, ол сәуірден бастап ол адамдар енді бір орында тұрмайды ғой, мысалы біреу жұмыстан шығып кетеді, я болмаса біреу жұмысқа кіреді. Сондықтан да ол әр ай сайын ол жұмыс беруші өзінің жұмысшыларының тізімін өзектендіріп отыру керек. Өзектендіріп әр айдың 25-іне дейін кіріс беру департаментіне аймақтық
сол нелер жолданы отыра дизимдер. Сондықтан да ол дизимге кірген адамдардың бәрі, олардың жаңа мәртебелері тұрақтандырылып, осы медициналық көмекті тегін ала алады. Бұдан басқа екінші жолы бар. Мысалы, егер де жағдай осы кәсіпкердің жұмысшысы дейік, ол кісі медициналық көмек алуға келді. Оны жағдай біздерде медицина мекемелерінде әр келген адамды қарайды. Регистратурада жағдай келген адамды қарайды. Сіздің мәртебеңіз бар, сақтандырылған, я болмаса мәртебеңіз жоқ, сақтандырылмаған деп. Сол кезде ол адам айтады, мысалы, мен сондай шағын кәсіпкердің есімін. Мен жағдай жеңілдік кезеңіне кіріп тұрмын. Но бірақтан ол адамның фамилиясы тіркелмей қалған. Ондай кезде ол адам өзі жағдай қолдау 24/7 деген мобильді қосымша жүктеп алып, өзінің ұялы телефонына сол арқылы тіркелуге болады. Бұл жерде жұмысы мысалы осы сәтте тоқтап тұрған кәсіпкерліктер қалай, қай мәртебеге жатады сонда? Жұмысы тоқтап тұрған. Бұлардың бәрі де дейтін, бәрі сол 224-ші қаулы бойынша жалпы осы жеңілдік санатына кіріп тұр ғой. Кіреді дейсіз. Иә. Егер де олардың жаңа мына 29 санаттың ішіне кірсе, оның жұмыс несі, бағыты, олар кіреді жеңілдік санатына. Енді бұл жерде жалдамалы қызметкерлерді айтып отырмын. Иә, иә. Сол енді негізінде жаңа кәсіпкерлердің негізінде жеке кәсіпкердің өзінің ИПС-ы үшін төлейді олар ақшаны. 2975 теңгені төлейді, бірақтан өзінің жұмыс берушісі, мысалы, енді жалдамалы қызметкерлер ғой, олар үшін ол ақша төлемейді. Түсінікті. Енді бұдан басқа сіздерде жеңілдік кезеңі де жүріп жатыр, иә? Жеңілдік кезеңі жүргенде, жеңілдік кезеңі негізінде бізде мына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру осы 20-шы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап енді ғой. Ол кезде жеңілдік кезеңі 1-ші сәуірге дейін болды. Мына төтенше жағдайға байланысты ол 1-ші шілдеге дейін ұзартылды. Бірақтан 1-ші шілдеде жеңілдік кезең аяқталды. Қазір 1-ші шілдеден бастап ол барлық халық мәртебесіне байланысты қаралып жатыр. Егер де мәртебесі жоқ болса, ол адамдардың мәртебесін өзін анықтау керек. Не себепті оның мәртебесі? Кейбіреулер ақша төлемей қалған болады, я болмаса жұмыс беруші жағдай неге жабылып қалған болады жұмысы. Сондықтан да әркім өзінің мәртебесін анықтау керек. Түсінікті. Енді тұрғындардан осыған байланысты арыз шағымдар түсті ма? Ала алмай қалдым деген сияқты болсын. Енді бізде де негізінде мына 14.06 деген жалғыз орталықтандырылған бір байланыс ұйымымыз бар. Телефон ол республика бойынша, соған звондап тұрады тұрғындар. Біздің мына сосын айтқан қолдау 24/7 мобильдік приложениесі арқылы хабарласуға болады. Ол жерде әркім өзінің арыз шағымын қалдыруына болады, немесе жағдай кеңестер алуға болады дәрігерлерден, я болмаса көбінесе мысалы әлеуметтік желілерде жазып жатады ғой дәрігерлерге алғысын айтып, не істеп сондай алғыстарын да қалдыруға болады. Ол мобильдік приложениеде қолдау 24/7 деген ол өте қолайлы. Мысалы 14.06 көбісі звондайды, қазіргі уақытта келіп жатқан түсіп жатқан звондықтар көп, сондықтан да көбісі жете алмай жатады оған, ала алмайды. А мына мобильдік приложениемен ол сразу жіберсе, оны дейтін ол өзі түсіп операторларға, яғни операторлар оған жауап береді. Немесе біздің облыстық филиалдың 70-39-73 телефоны бар, сол телефон хабарласуға болады. Дегенмен тұрғындар осы жеңілдік қызметінің пайдасын көре алды ма? Әрине. Біраз тіркелді ма адамдар? Әрине, мысалы қазірде біздер енді өзімізді мына 14.06 колл-центрде отырмыз ғой. Сол кезде осы шілде айының басынан бастап көптеген тұрғындар хабарласады сол өзінің мәртебесін анықтау бойынша. Сондықтан да қазір жұрт енді бұған дейін қаншама түсіндіру жұмыстары жүргізілгенмен де көбісі дейтін енді онша мән бермеді. Енді келіп мына 1-ші шілдеден бастап жеңілдік кезең аяқталғаннан кейін медициналық көмекке жүгінген кезде оларға мәртебесін айтқаннан кейін бар, адамдар өздерінің мәртебесін анықтау үшін сұрап, хабарласып өздерінің мәртебесін анықтауға әрекеттер жасап жатыр. Рахмет әңгімеңізге. Алып қосарыңыз, хабарландыруыңыз болса тағы да. Хабарландыру болғанда тұрғындарға тағы айтатыным, әркім өзінің мәртебесін анықтап, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде бізбен серіктес болуға шақырамыз. Рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студия қонақта болған әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Ақтөбе облыстық филиалының бөлім басшысы Алмагүл Жалғасбайқызы Сержанова болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мерханова. Назарларыңызға рахмет. Thank you.
бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.